Осы ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарайтын Абай шахтасында осыдан бір жыл бұрында метан газы жарылып, алты кенші қаза тапқан болатын. Бүгін сол марқұмдарға арналған ескерткіш мемориал ашылды. Үш бұрышты түрде жасалған мемориалдың биіктігі 1 метр 90 сантиметр. Ол Абай қаласындағы зиратқа кіреберісте қойылған. Аталған шахтада былтыр 7 қараша күні апатта қаза болған алты кеншінің аты жөндері жазылып, суреттері қашылған. Сол кезде арнайы комиссия жұмыс берушінің кінәсі 100% деп атап көрсеткен болатын. Алайда бүгінге дейін тергеу ісінің қалай жүріп жатқаны жөнінде жарияланбай келеді. Мемориалдың ашылу салтанатына тілшілер шақырылмаған. Бұл жақында ғана Ленин атындағы шахтада болған апатпен байланысты болса керек. Айта кетейік, өткен бейсенбі күні жер астында метан газы жарылып, тағы 5 кенші тіл тартпай кетті. Алайда содан бері 5 күн өтсе де ArcelorMittal Теміртау компаниясы жұрт алдына шығып, апат жайлы жағашқан жоқ. Ал сол апатта зардап шегіп аурухана түскен төрт кеншінің екеуі бүгін жан сақтау бөлімнен жалпы палатаға ауыстырылған, қалған екеуі үйлеріне шығыпты. Токсикологияға жатқан екі науқас бүгін үйіне шығарылған, жалпы жағдайы жақсы, үйінде бақылауға, поликлиникада бақылауға болады.